Ұлттық құрама сапында ел намысын қорғап жүрген жерлесіміз Елдос Ермаханов Литва қаласында болған әлем чемпионатынан олжалы оралды. Пауэрлифтингтен 74 келіге дейін салмақ дәрежесіне 257 келі зілтемірді бағындырып, қола медальді қанжығалап қайтты. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері бүгінде шәкірт тәрбиелеп, оларға жеңіске жетудің қыр-сырын үйретуде. Спортшының шеберлік сабағына тілшіміз Дәулет Сағит қатысып көрген еді. 270 looking for a silver medal upset. He's done 275 in the past. I think he could have gone 280 and still done it. Wow. Two white lights. He slides himself into the silver medal position. Литваның Вильнюс қаласында өткен пауэрлифтингтен әлем чемпионатында Қазақстан ұлттық құрамасының мерейі үстем болды. Ұлттық құраманың қоржынына қола медаль салған жерлесіміз Елдос Ермаханов өзін үнемі бабында ұстайды. Себебі жеңіске ұмтылыс жаттығу залынан басталады дейді. Өзі 9 дүркін Қазақстан чемпионы, 2013 жылы жастар арасында әлем чемпионы, 2015-2016 жылдардағы 2 дүркін Азия чемпионы. Біздің қалада әлі ондай спорт ашылмаған, бірақ енді біз осы жерде мынандай спорт залда барымызша балдар дайындап, осы пауэрлифтинг спортымен қызығатын балдарды, жастарды бәрін дайындап көмектесіп жатырмыз барынша. Сол бізде енді пауэрлифтинг спортының да бір өзінің басқа спорттардың ерекшелігі де бұл спортқа кез келген адам айналыса алады. Пауэрлифтингтің бір түрі жымлердан мықты елдер бар, ол біздің анау Японияда мықты жақсы дамыған, және біздің мынау орыс ресей мемлекетінде, және Украина, Америка осы мемлекеттер жақсы дамыған. Спортшы қазір шәкірт тәрбиелеп жатыр. Пауэрлифтинг спортымен айналысып келатқаныма 2,5 жылдан астам болды. Менің тренерім Елдос Ермаханов 2,5 жылда бізді біраз жарысқа апарды. Қазақстан өрөвіндегі жарыстарға апарды бізді. Іштегі Қызылорда қаласы облысы бойыншағы жарыстарға апарды. Барлығынан дайындалдырғызып, орналдырғызып жатыр. Елдос ағамыз секілді жарыстарға, жаңағыдай мировой өрөвіндегі жарыстарға барғым келеді. Келесі жылға бұйыртса Алла қаласа әлем чемпионаты біздің Алматыда болуы мүмкін. Ол май айында, келесі мамыр айында өтеді. Енді бұйыртса соған дайындаламыз, және оған осы жерде жүрген жаңа көрген өздеріңіз көрген оқушылардың ішінде де ертең отборға ілінетін балдар да бар. Бұйыртса олар да өздерінің жастары арасында шығып қалуы мүмкін. Пауэрлифтинг аталатын бұл спорт түрі көп тер төгуді қажет етеді. Өзіңнің салмағыңнан бірнеше есе ауыр зілтемірді көтеру екінің бірінің қолынан келмейді. Аталмыш спорт түрімен айналысушылар бұл спорттың жатып алып сығымдап көтеру, зілтемірді тарту және тігінен тұрып зілтемірді көтеру секілді үш түрінен сайысады. Бір сөзбен айтқанда күш-қуатты талап ететін спорт. Дәулет Сағит, Шыңғыс Жұмаханов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.